спорт түрі бар. 21 спорттың барлығынан медаль алуды жоспарлап отырмыз. Дегенмен кез келген үлкен осындай спорттық шараның алдында мемлекетке, өздеріңіз жақсы білесіздер, бапкерлер мынандай медаль аламыз деп міндеттеме алады. Соның ішінде көкпардан, Алла қаласа, алтын жүлде деп отырмыз. Жамбы атудан төрт стиль бойынша жарыс өтеді, оның екеуінен кем дегенде алтын алу жоспарда бар. Қазақ күресінен қыздардан 8, ерлерден 8 салмақ дәрежесінде, бас аяғы 16 салмақ дәрежесінде жарыстар болады. Сол 16 салмақ дәрежесінің кем дегенде 70-80%-ынан алтын жүлде алу жоспарда бар. Одан бөлек басқа күрәш, аштырмалы аба күресі деген сияқты күрес түрлері бар өзге елдердің, олардың барлығынан да ұлттық құрамалар жасақталған. Ол жерден дәл солай тоғызқұмалақ, асық ату сияқты 10 біздің ұлттық спорт түрлері бар осы Көшпенділер ойындарының қатарына енген. Оның барлығынан, Алла амандық берсе, алтын жүлде деп жоспарлап отырмыз. Теңге ілу, аударыспақтан да дәл солай деген сияқты. Негізгі міндет жалпы медальдық сараптаманың нәтижесінде, медаль жиынтығының нәтижесінде Қазақстан құрамасы бірінші орын алуды жоспарлап отыр. Скажите,